Өмір бойы бойымда бір кілтипан барын сезіп Аяқ келдім. киіміне қара. Мына қыз не қылып жүр мұнда? Мәссаған, құлпырып Түрі кетіпсің біртүрлі. ғой. Билли, не себепті жыныма тие беретінің жайлы 10 беттік шығарма жазып бер. Әйтпесе анаңа хабарласам. О, не бәле? Мәссаған. Ол дәретханада! Ескертем, мен қазір жүремін. Шығарып жіберді. Бұдан әрі не қыларымды білмеймін. Сен алжығансың. Не? Мұзды өлке аңдар шаһары өндірушілеріне. А, ана, анашы, Билли! Билли! Сені сарғая күттік қой. Вау! Сау бол. А, рахмет. Бойыңда өзгелерге оғаш, ерсі, я шатақ көрінетін қасиеттер бар ма? Бұған жауап бермеймін. Иә дегендей болды. Билли Доу. Сиқырлы әлем. Хекске қош келдің. Вау! Әр қадамың сиқырға толы болсын. Әлі тірімін. Биыл қарашада. Өз орнымды таппай, көңілім құлазып жүретінмін. Сөйтсем, менің тағдырым басқа екен. Билли мен сиқыр әлемі. Қарашадан бастап кинода.